Благотворительность – это присуще должно быть каждому гражданину Республики Казахстан. Оның ішінде айтатын болсақ, медакадемия, бірінші поликлиника, бірінші қалалық аурухана және бірінші, екінші қалалық ауруханалар ақтық сайысқа жолдама алды. Енді мына ойыншыларға сәттілік тілейміз, осындай қайырымдылық акциялар бола берсін, әрқашан қолымыздан келгенше мына мұқтаж жандарға жәрдеміз тие берсін. Қали Раваш, мен осы спартакиада ойындарына ұйымдастырылып жатқан бірінші қалалық аурухана атынан келген болатынмын. Теннис ойындарына қатыстым. Және бұл ойында ұйымдастырып жатқан спортсмендерге көптен көп рахмет айтам. Және біз әрине өте қуаныштымыз. Осындай мұқтаж жандарға осындай ойындар көптеп ұйымдастырылғанына және ұйымдастырыла берсе деп тілейміз.